Қостанай облысының Жітіқара қаласы мен Чайковский елді мекен арасындағы жолдың дұрыс жөндеу көрмегеніне жарты ғасырдан асыпты. 27 шақырым аралық 2 жыл бұрын республиканың қарауына берілген, бірақ одан оңған шамалы. Тегістеліп қиыршық тас төселгенмен сазды жер тез ақ бұламыққа айналады. Ресеймен байланыстыратын күре жолдың қазіргі жағдайы туралы тілшіміз толығырақ әңгімелейді. Жітіқара қаласы мен Чайковский елді мекені аралығындағы мына жол республикалық маңызға ие. Осы жолмен Челябінің Бреда ауданына, одан әрі Орынбор облысына баруға болады. Міне сондай халықаралық маңызға ие жолдың түрі мынау. Кедір бұдыр, шаңы бұрқырап жатыр. Чайковский ауылының тұрғыны Ахмет Талдыбаев күнде көлігін шұқылап әлек. Небары 27 шақырым қашықтықтағы Жітіқара қаласына барып келген сайын бір жерінен ақау шығады дейді. Жол деген совсем жаман, машина деген шыдамайды. Ходовка деген нәрсені жылына екі рет сүрет жөндейміз. Жаңбыр жауса, мынау айдық-айдық үлкен машиналар, фуралар өте алмайды. Бір сутки, екі сутки жолда тұрады. Тас жолдың ресей жақ бөлігі тақтайдай тегісте, бері қарай өткенде ойық-шойқы. Бұл екі арадағы қатынасқа да, кәсіпкерліктің дамуына да кедергі. Артерия это дорога. Жол деген қай бизнес үшін маңызды. Мысалы, біздің ауылдан Жітіқара қаласына апарып, сүт өткізетіндер көп. Олар өз көліктерімен тасымалдайды. Жолдың жамандығынан кейбіреулер жеткізе алмай жатады. Нұрлыбек Жүріспаев Чехиядан сиырлар әкеліп, осы жерде сүт өндірісімен айналысып жатыр. Бизнесін әлі де кеңейтсем деген мақсаты бар, бірақ сол қатынастың қиындығы қол байлап тұр. Көргенде мына жерден бір жер алып қойып едім өзім бір. Бір кемпек салам ба деп. Мынау деген шегара жер ғой бізде. Мынау Ресейден келетін нағыз жол. Күніне бір 300-400 машинада жүреді осы жерде. Бірақ мынау жолдың несі осылай болғасын енді ол шарбада жүрмей тұр. Қазавтожол басшылығының айтуынша, қазір Көкшетау Петропавл арқылы Ресейге шығатын және арқалық Жезқазған бағытындағы жолдарды жөндеу бірінші кезекте тұр. Сосын барып қана Чайковский ауылына дейінгі жолды қолға аламыз дейді. Біз ол жолда жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Әзірге тегістеп қиыршық тас төсейміз. Бұл да жақсы. Сағатына 70-90 шақырымдық жылдамдық режимін қамтамасыз етеміз. Ал күрделі жөндеуге 2 жылдан кейін ғана кірісеміз деп ойлаймын. Бірақ бұл байқауымызша нақты шешім емес. Сондықтан ел экономикасы жергілікті халық үшін де маңызы зор көлік логистика желісінің қашан дұрысталып жөнге келтірілетіндігін дөп басып айту қиын. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24.